Ұрандап ұрысқа ұмтылған абзал жандардың қатарында Алматы облысы Қаракемер ауылының тумалары Рахымжан Тоқатаев пен Қашаған Жаманғараев аталарымыз бар. Қос батырдың құрметіне ауыл халқы мәдениет үйі алдынан ескерткіш орнатты. Бүгінгі бейбіт заманға тәубе десіп, өскелең ұрпаққа бата берді. Елбасына күн туып, ер етікпен су кешкен заманда елін қорғау үшін Алматы облысынан мыңдаған азамат аттанды. Бірі қаскөй жаумен жаға жыртысып майдан даласында мерт болса, енді бірі жау әскерін талқандап елге есен оралды. Тектіліктің айғағын танытқан қаракемерлік халық бүгін ардагерлерді ұлықтап ауылдан шыққан екі кеңес одағының батыры Рахымжан Тоқатаев пен Қашаған Жаманғараевқа арнап ескерткіш орнатты. Соғыс болмасын, жұмыс болсын, жастарға жол берсін. Еліміз аман. Жұртымыз біздің сплощенный жақсы. Ауызбірлік болу керек, тыныштық болу керек халыққа. Вот жұмыс істеу керек, еңбек ету керек. Жеңіс мерекесіне орай ауылда бүгін күрделі жөндеуді өткен мәдениет үйінің шымылдығы түрілді. Алғашқы концертін өнерлі ұжым ардагерлер құрметіне арнады. Соғыс кезіндегі жауынгерлер рухын қайраған әндерді шырқап, күмбірлі күйден шашу шашты. Салтанатты шара барысында Нұр Отан партиясының мүшелеріне жаңа партиялық билеттер табысталды. Еңбекші Қазақ ауданында Нұр Отан партиясының 10 000-ға жуық мүшелері тұрады. Біз кейінгі уақытта осы партияның 15-ші съезінен кейін, партияның жаңадан қабылданған саяси доктринасы қабылданғаннан кейін, партияның жаңа логотипі жүзеге асқаннан кейін, біз партия билетін ауыстырған болатынбыз. Міне осыған орай бүгін 7 адамға партия билетін ауыстыру салтанатында өткізіп жатырмыз. Жаңа партиялық билетті алған азаматтар қатарында 40 жыл ұстаз болып еңбек еткен Бақберген Әшімов те бар. Бүгінде ол қоғамдық жұмыстарға белсене араласып, халықтың әл-ауқатын жақсартуға үлесін қосып келеді. 2050 жылға дейін 30 елде қатарында жететінімізге кәміл сенемін. Өйткені жылдан жылға елдің жағдайы жақсы болып келе жатыр. Нұр Отан партиясының билетін алған уақытта ол тек қана маған үлкен міндет жүктейді. Сол міндетті абыроймен орындауға тырысамын. Қаракемер ауылы ауызбіршілікпен ұйыған татулықтың үлгісі іспеттес. Бүгінде ауылда елбасы жүктеген мемлекеттік бағдарламалар сәтті жүзеге асып, жаңа әлеуметтік нысандар бой көтеруде. Айгерім Мусина, Ерболат Қуанышев, Ұлттық арна, Алматы облысынан.